Ресейде соңғы бір аптада коронавирус жұқтырғандар саны 20%-ға өсті. Тұтынушылар құқығын қорғау федералдық қызметі күзде науқастар көбеюі мүмкін деген болжам жасап отыр. Ал денсаулық сақтау министрлігі эпидемиялық ахуалдың тұрақтауына байланысты COVID-19-ға қарсы вакцинадан бас тартуды ұсынды. Дерекке сүйенсек, кейінгі 3 жылда Ресей халқының жартысы коронавируспен ауырған. Олардың 10%-ның дерті ауыр болған. Каких-то данных. Бізде індет күшейіп, қайта пандемия болады деген мәлімет жоқ. Бірақ науқастар саны артуы мүмкін. Себебі коронавирусты жұқтыру деректері әлі де бар. Егер жағдай өзгеріп жатса, ревакциналауды қарастыратын боламыз.